Спорт әлемдегі жаңалықтарға тоқталай. Қазақстандық дзюдошы Елдос Сметов Түркияның Самсун қаласында өтіп жатқан гран-при кезеңінің күміс жүлдегері атанды. Елдос 60 келіге дейінгі салмақ дәрежесі бойынша ақтық жекпе-жекте ресейлік спортшы Беслан Будрановтан жеңілді. Өзге де спорт жаңалықтары келесі топтамада. Астана Протим командасының мүшесі голландиялық Лю Вестра Каталония Вуэльтасы көп күндігінің соңғы кезеңінің жеңімпаз атанды. Бұл сайыста екінші болып BMC Racing Team командасынан шыққан неміс Маркус Бургхарт келсе, француз Томас Веклер мәре сызығын үшінші болып кескен. Жалпы есепте испандық Хоаким Родригес үздік атанды. Ал одан кейінгі орында осы елдің тағы бір өкілі Альберто Кантадор. Алғашқы үздік үштікті BMC Racing Team командасынан америкалық TJ Ван Гардерен тұйықтады. Астана командасының тағы бір ойыншысы Яков Фуглсанг 9-шы орыннан көрінді. Қазақстан мен Әзірбайжан командалары бүкіл әлемдік бокс сериясының бірінші ширек финалдық кездесуінде жеңіске жетті. Астана Арланс клубы Team Germany командасынан 3-2 есебімен басым түсті. Ал Баку Файерс өз алаңында Милано Тандер командасын 5-0 есебімен ойсырата жеңді. Енді Астана Арланс клубы Team Germany командасы арасындағы жауапты кездесу 5-ші сәуір күні Алматыда өтеді. Головкин мен кіші Чавес арасында өтуі тиіс жекпе-жек бір аптаға кейінге шегерілді. Кіші Хулио Сезар Чавес пен орташа салмақтағы WBA чемпионы Геннадий Головкин арасындағы жекпе-жек бойынша келіссөздердің жалғасуына қарамастан, жекпе-жектің жоспарланған күні 12 шілдеден 19 шілдеге өзгертілді. Бұл 12 маусым мен 13 шілде аралығында өтетін FIFA-ның футболдан әлем кубогы жарыстарымен қатар түспес үшін жасалды, деді Топ Рэнк компаниясының бас атқарушы директоры Боб Арум. Жекпе-жек Калифорния штаты Инглвудтағы форумда өтеді деп жоспарланып отыр.